Оның тұлғасы төбелестің төресін, шайқастың шаңтимесін, Баевиктің бахадырын, айқастың апайтөсін бейнелейді. Ол заманауи атыс шабыс фильмдердің негізін қалады. Аңыз адам, нағыз адам, Карлос Рей Норрис, яғни сіз бен біз білетін Чак Норрис. Ол орта салмақта кәсіби каратеден 6 дүркін әлем чемпион атан. 1968 жылдан бері Чак Норрис спорттық кездесулерінде жеңіліп көрмеген. Оның есебінде 168 жеңіс және 2 тең нәтиже бар. Карате шебері өзінің Чун Кугдо түрлі тәсілдер топтамасында ойлап шығарған. Ол олма, Чак Таэквондодан 8-дан қара белбеуіне лайық деп танылған батыстық алғашқы спортшы. Сол кездің өзінде сырлы спорттың майталманы өзінің бірнеше карате мектебін ашады. Шәкірттерінің ішінде қарапайым адамдар мен қатар, жұлдызы жарқырағандар да болды. Солардың қатарында белгілі актер Стив Маккуин да бар еді. Сәтін салса осы емес пе? Кейін ол ұстазын «Айдахардың ізі» фильмінің түсірілуіне шақырады. Мұнда ол басты рөлдегі актерге қарама-қарсы антикейіпкерді сомдайды. Осылайша кинодағы карьерасын бастап кетеді. Чак Норристің кинодағы алғашқы жұмыстарының бірі «Бұзып жарушылар командасы» комедиялық картинасы еді. Әйтсе де бұл туынды оған айтарлықтай атақ алып келе алмады. Бірақ актер осы фильмде жекпе-жектің жауқары Брюс Лимен достасып кетеді. Одан артық не керек еді? Кинодағы және спорттағы жетістіктерінен бөлек Чак Норристің жазушылық қыры да бар. Ол жазған 7 кітаптың 4-уі бестселлерге айналды. Бұл кітаптарда ол өз өмір жолын әңгімелейді. Десе де оның ішінде ғылыми фантастикалық жанрда жазылған туындылар да кездеседі. Сейчас шарахнет бежим. 2012 жылы Сильвестр Сталлоненің шақыруымен Чак «Неудержимые» 2 кинофранчизасында бой көрсетті. Дәл осы фильмнен кейін әйгілі актер зейнетке шығатынан хабарлады. Десе де, ол қаншама ұрпақтың есінде болаттай бекем, құрыштай қайратты, соққысы сойқан, тепкісі темір үзетін кейіпкер болып қала береді. Экрандай экшен жасағанымен, өмірде мейірімді кескін байқататын актердің жетістік жолы талайға үлгі. Норрис фильмдер арқылы мәңгі жасайтын анық.